Ассалаумағалейкум, мен сияқты каналдар өте аз ғой. Каналдар десем де тілім бармайды, біліп жүремінге жазыламыз, лайк басамыз, достар. Пайыз интернетке Google болсын, браузерге кіріп, переобразование казахского текста в речь десеңіз, мына Қазақстанның ғалымдары сондай бір күшті программа ойлап тапты міне. Яғни сіз, мысалы, канал ашқыңыз келеді, немесе бір өзіңізге бір жеке бір товарды таныстырғыңыз келеді, немесе бір видео шығарғыңыз келеді, ал сіздің сөйлегеніңіз ұяласыз, дикс бір кішкене бір қателіктері бар, кішкене ырға тіліңіз келмейді, бір әріпке тіліңіз келмейді, сондай бір дефект болса, онда бір күшті міне осылай жазасыздар поискқа. Одан кейін міне isai.nu.edu.kz-ге кіресіздер. Бұл жерде бізде инструкция, қазақша текст жазасыздар, get audio дейсіз, бірақ бұл өкінішке орай өздерінің несіне, мына жерге не үшін пайдаланатынын жазу керексіздер, осыған ел сізге логин мен пароль жібереді сосын. Мысал ретінде сіз міне исаның несіне туға болады, немесе міне осы екі жерде тексеруге болады. Исай деген Қазақстанның кәдімгі үкіметтің жарлығы бойынша, яғни несі бойынша, бұйрығы бойынша осындай шығарды. Мысал ретінде мынаны тексеріп те керек емес. Мына бірінші видеоны қарайсыздар, немесе екінші өте жақсы шығарылған, 90 000-нан аса сөзге дайындалған, кириллицаны қолдайды. В целях развития научной знания, қазақ тілін дамыту үшін осындай шығарылған, біліп жүремінге жазыламыз, лайк басам де, мен осындай сайт. Қазақ тілін дамытуға 90 сағат аудио, профессионалдар жазылған, мужской, женский голос бар. Мысал ретінде мен осылай жасаған кәдімгі Қазақстанның ғалымдары шығарған, біліп жүремінге жазыламыз, лайк басам. Егер осы түсініксіз болса, онда сіз қазақша оқи аласыздар. Біліп жүремінге жазыламыз, лайк басам. Сосын мына почтаға жазғаннан кейін сізге логин пароль береді, болды, сосын кіріп пайдалануға болады. Бірақ себебін жазасыздар, не үшін мен осындай каналым бар деп жаздым, олар маған тез жіберді.